Оралда Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына арналған Ұлы Хакім Абайдың әлемі халықаралық ғылыми-тәжірибелік онлайн конференциясы өтті. Онда Жидебай Бөрлі мемлекеттік тарихи-мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейінің, Потанин атындағы Павлодар облыстық тарихи-өлкетану музейінің, сондай-ақ Пятигорск қаласындағы Лермонтов атындағы мемлекеттік музей қорығының өкілдері мен ғалымдары қатысып, кемеңгер тұлғаның адамзат тарихындағы рөлі туралы ой бөлісті. Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы қоғамдық сананы жаңғыртатын тұтас ел ұлт болып дамуымызға серпін беретін іс-шара ретінде зор мәнге ие. Халықаралық деңгейде ұйымдастырылған конференция барысында музейтанушылар мен ғалымдар Абайдың өшпес мұраларын мектеп қабырғасында оқытуға аса мән берілу керектігін айтты. Мерейтой аясында өңірде көптеген ілкімді істер атқарылды. Солардың бірі Пушкин атындағы музейде заманауи үлгідегі Абайтану ақпараттық электрондық көрмесінің ашылуы, дейді конференцияға қатысушылар. Көрмеде үш тілде жазылған ақын шығармаларын оқып, Абай бабамыздың туған жеріндегі Жидебай Бөрлі мемлекеттік тарихи-мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейінің бейнероликтерін тамашалауға болады. Сонымен бірге Жидебай Бөрлідегі қызметкерлермен, жалпы музей қызметкерлерінің арасында өзара байланысты нығайту мақсатында оларды да бүгінгі конференциямызға шақырып отыр. Қазақстанда жалпы Абай туралы білсе, мысалы Пятигорсктағы мұражайда олардың қорындағы материалдар сонау 1950 жылдары шыққан Абайдың кітаптарынан басқа шыны керек кітаптар жоқ екен Абай туралы. Сондықтан негізгі енді Абай туралы әдебиетті, сол туралы материалды, архив құжаттарын сол мұражайға жіберсе, оларды өздерінің мұражайында бір бөлімін ашар еді. Осы Абайға байланысты деп ойлаймын.